1 наурыз елімізде алғыс айту күні. Осыған орай оңтүстік Қазақстан облысында бұл мереке апта бойы аталып өтіледі. Бүгіннен бастау алған салтанатты шараға өңірдегі Қазақстан халқы ассамблеясы ұйытқы болып отыр. Өзге ұлт өкілдері 10 күн бойына түрлі жиындар өткізіп, қазақ халқына алғыс рахметтерін жеткізеді. Дәл қазір Шымкентте алғашқы тарихқа тағзым күнімен мейрам бастау алды. Әріптесім Нұрбек Байбосын осы жиыннан тікелей қосылымға әзір. Нұрбек, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы күн, Мақпал. Иә, алғыс айтудың алғашқы шарасы тарихқа тағзым етуден басталды. Қазақстан халқы ассамблеясы ғимаратында қазақ еліне мың алғыс монументінің алдына жиналған түрлі этнос өкілдері қиын қыстау кезеңде пана болған қазақ еліне алғыстарын жаудырды. Оны патриоттық тақырыптағы өлең жолдарымен де жеткізіп жатқандар болды. Мұнан соң депортация жылдар Қазақстанға тағдыр тәлкегімен қоныс аударған этностардың өткені мен бүгіні туралы арнайы көрмеде қойылды. Бітімі бөлек мерекенің түпкі мәнін бізге облыстық түрік этномәдени бірлестігі төрағасының орынбасары Сейдулла Абдуллаұлы Ибішев айтып беретін болады. Бүгінгі өтіп жатқан іс-шара өте бір жоғары деңгейде өтіп жатқан іс-шара, өте маңызды үлкен. Біздің мына елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласының негізінде өтіп жатқан халықтар арасында мың алғыс айту күні өтіп жатыр. Бұның деңгейі өте жоғары. Біздің ұлттарымызда осы жерде 131-ден астам ұлттың ішінде біздің түрік этномәдени орталығы да өмір сүріп келіп жатыр. Осы жерде біздің халық, түрік халықтары 1944 жылы осы жерде сүргін болып келген жылдары, айлары қараша, желтоқсан айларында өте күннің жылдың суық кезінде осы жерге жер аударып келген, сонда сүргін болып. Сонда біздің қазақ халқымызға мың алғыс айтатынымыздың себебі сол кезде біздің үлкен бір ұзақтан келген жақындарын күтіп алғандай күтіп алып, бізді бәрі бауырына басып, даласы кең болғандай жүрегінің кеңдігінің арқасында бізді бауырына басып, сол жылды қыс кезінде өзінің балдары жейтін нанынан бөлісіп біздің халқымызбен бірге жеп, соны аман есен қыстан өткізіп, кейін өздері баспаналы болуына жәрдем беріп, осы күнге дейін келіп атқан, өмір сүріп атқанымызға біз өзіміздің ұлтымыздың атынан, түрік халқының атынан қазақ халқына мың алғысымызды айтамыз, үлкен тағзым етеміз. Себебі қазір біз өмір сүріп атқанымыз осы жерде, біз өзіміз осы жерде туылғанбыз, осы жерде өмір сүріп атырмыз, қызметте оқып, адам болып жоғарыда бала шағамызды өстіріп, яғни еш қандай қазақ халқының өзінен бөлек ұсталып атқан жоқпыз. Қайта бізге үлкен құрметін көрсетіп, әр уақытта жоғарыда отырып, төрде отырып, біз халқымызбен бірге өмір сүріп, ағайынгершілігіміз өте жарасады. Рахмет. Рахмет сүбелі сұхбатыңызға. Облыста жоспарланған апталық іс-шараның әр күні атау берілген. Яғни мәселен, олар тарихқа тағзым етсе, бүгін ертең қайырымдылық жасауды ұйғарып отыр. Ал ары қарай шабыт, көршіге ізет, тазалық күндеріне қарай ұласатын көреді. Елдің берекелі бірлікке үндейтін атаулы күндер аясында тақырыпқа сай түрлі іс-шаралар да ұйымдастырылмақ. Мақпал, мендегі жаңалықтар реті осылай. Сөз сізге, өзіңізде. Рахмет Нұрбек. Шырайлы Шымкенттегі мерекелік іс-шарадан бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Нұрбек Байбосын.